Елімізде карантин талаптары жеңілде, бірқатар нысандар қайта жұмысын бастады. Қаларалық қатынайтын автобустарға да жол ашылып, жүргізушілер алғашқы рейстеріне дайын отыр. Бірақ сапарды ұзақ күткен жүргізушілердің көңілі күпті. Себебі автобекеттерде сабылған жолаушылардың қатары аз. Ал бүгіннен бастап мешіттердің есігі айқара ашылғанымен сақтықты күшейткен имамдар тіпті іште қол алысып амандасуға болмайтынын айтады. Толығырақ жағдайды бақылап қайтқан тілшіміз Мақсат Мәлік тарқатсын. 12 жылдан бері қала арасында қатынап нәпақасын айырған Саят Аманжолов Қызылорда облысынан келіпті. Екі айға жуық үйге қамалып, карантин қыспақ қалған жүргізуші сапарға қамданып жатыр. Егер көлігі жолаушыға толса, түнделетіп жолға шығып кетпек. Бір жарым айдан аса жұмыссыз қалдық. Құдай қаласа үмітіміз бар, енді бүгін ашылып атқанға шығамыз ба деп отыргенде рейске. Заңға сай үйде бағынып, үйде жаттық. Жұмысты күтіп отыр. Амал жоқ, заңның аты заң ғой енді. Сол қуанып отыр сайран ашылғанына. Карантин қайта күшіне мінгенде сайран автобекетінің есігі шілде айының басында тарс жабылған еді. Бекет басшылығы осы аралықта орасан шығынға батқанын жасырмайды. Қалааралық бағыттар қайта жанданғанда шалыс басып, опық жемеудің жайын ойлаған олар сақтық шараларын күшейттік дейді. Алайда маңайда әрі-бері сабылған жолаушылардың қарасы аз. Мұны бекеттегілер аймақтардан көліктер легі толық жетпегенімен байланыстырады. Бүгіннен бастап бізде Талдықорған, Алматы облысы, Үшарал, Қабанбай деген Сарқан, Қызылорда облысы, Түркістан облысы, Жамбыл облысы и Нұрсұлтан қаласы. Сол бақытта жұмыс бастап атырық. Бір есіктен кіргізіп, екінші есіктен шығарып атырық. Температурный режимді тексеріп атырық. Ішінде санитазерлер орналасқан, орындықтарға белгілер қойылған. Карантин талаптарын кезең-кезеңімен жеңілдетуге сәйкес табиғаты көркем Медеу, Бутаковка, Шымбұлақ, Алмарасан секілді ұлттық бақтарға жол ашылды. Тек топтасып жүргенде 15 адамнан асып кетпеу қажет. Сондай-ақ театр, концерт залы, музей, көрме және кітапхана жұмысын бастағанымен мұнда да келушілердің қатары 30 адамнан артпауы тиіс. Бүгіннен бастап бассейндердің есігіндегі қарақұлып та алынды. Десе де сақтық үшін санитарлық шаралар қатаң назарға алынған. Бірақ талапқа көндіккендер шығынның есебін кімнен сұрарын білмейді. Согласно санитарным нормам, санитарлық талапқа сәйкес бізде 5 шаршы метрге бір адамнан суға шомылады. Осыған орай бізге 250 адам еркін сият. Өкіншісі, пандемияға байланысты клиенттердің саны 50%-дан төмендеп кетті. Карантин кезінде біздің кешен 180 миллион теңге шығынға ұшырады. Қазір жекелеген адамдарды ғана алдын ала жазылу бойынша қабылдаймыз. Топтық жаттығулар тоқтатылды. Бұдан өзге бүгін мешіт маңайына да жан бітіп құлшылық етушілер келе бастады. Алайда имамдар талап қорай жұрттың жапа-тармағай ағылуына жол бермейміз дейді. Әсіресе үлкен кісілер, балалар мен әйелдер үйде қалғаны жөн дейді діни басқарма өкілдері. Тіпті сақтықты күшейткен имамдар мешіт ішінде қол алысып амандасуға шектеу қойып, ұзақ отырмауға кеңес береді. Мешіттің ішінде жамағаттардың өзара қол алысып амандасуына кішкене шектеу қойып отырмыз. Сол мәселеге назар аударса, жамағатпен, яғни көпшілікпен бірге шаралар өткізілмейді. Соның ішінде жамағатпен намаз оқылмайды. Жұма намаздарына әзірге шектеу қалып отыр. Сол секілді 5 уақыт намаздың жамағатпен өткізілуіне әзірге шектеу болып отыр. Айта кетейік, карантинді кезең-кезеңімен жеңілдету арқаны кеңге салып, ауа жайлу деген сөз емес. Себебі жағдай қайта ушықса, аймақтың бас санитар дәрігері талапты қайта күшейте алады. Демек, сақтық шарасын сақтау өз қолымызда екенін ұмытпаған абзал. Мақсат Мәлік, Алмас Нұрдос, КТК, Алматы.